Кешер көрермен студияда Сәкен Сейтханұлы. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Енді түрлі ұйымдар жеке куәлік көшірмесін сұратпауы мүмкін. Ақпараттық қауіпсіздік туралы заң жобасы осыны талап етіп отыр. Жамбыл облысында мал қырылып жатыр. Шаруалар төрт-түлікке қандай ауру жабысқанын білмейді ал. Ұлттық дәстүрді ерекше дәріптейтін отбасы бабадан қалған құндылықты қаз қалпында сақтап, көпке үлгі болып отыр. Елімізде түрлі ұйымдардағы азаматтардың жеке куәлігінің көшірмесін жинауға тыйым салынуы мүмкін. Бүгін мәжілісте ақпараттық қауіпсіздік мәселелері бойынша заң жобасы бірінші оқылымда мақұлданып сенатқа жолданды. Маңызды құжат үш бөліктен тұрады. Алғашқысы жеке мәліметтердің қорғалуы мен оларды сақтайтын жүйелердің жұмысына мониторинг жүргізу. Екіншісі сондай сайттарға қолдан шабуыл ұйымдастырылып, осал тұстарын жетілдіру. Ал соңғысы мемлекеттік органдардың порталдарына ғана қызмет көрсететін ақпараттық қауіпсіздік орталығын құру. Ол Ұлттық қауіпсіздік комитетінің жанынан ашылмақ. Естеріңізде болса, жақында Telegram желісінде қазақстандықтардың жеке мәліметтері тараған еді. Жауапты министрлік бұған қатысты да түсініктеме берді. Олар ақпаратты әртүрлі дерек көздерден, оның ішінде әлеуметтік желілерден жинақтаған. Сондықтан біз дерек көздердің бірі ретінде Қазақстанда тыйым салынған сервис арқылы алынды деп отырмыз. Ондағы мекенжелер бұрын тараған, ескіріп кеткен ақпарат. Сондай-ақ әртүрлі тауар мен тағамға тапсырыс беру сайттарынан да мәлімет алынған болуы мүмкін. Біз бұл сервисті бұғаттауға өтінім бердік. Ал тараған ақпаратты сарапшылармен зерттеп жатырмыз. Олардың нақты қайдан алынғанын анықтауға тырысамыз. Сондай-ақ аталған заң жобасы бойынша осылай жеке мәліметі таралып кеткен азаматқа 3 күн ішінде хабар берілуі тиіс. Мәжіліс депутаты Екатерина Смишляеваның сөзінше, дербес деректердің таралуына жол бергендерге салынатын айыппұл да көбейтіледі. Әзірге оның көлемі 50 айлық есептік көрсеткіштен басталады. Мәселен, бизнес өкілдері бізге қымбат бағдарлама сатып алғанша айыппұл төлеген тиімді дегенді айтады. Өкінішке орай, расымен де солай. Тіпті олар соттасып та жатпайды. Сондықтан әкімшілік кодекс аясында айыппұл көлемін өсіру мәселесін көтереміз. Жамбыл облысы Майтөбе ауылында белгісіз аурудан мал қырылып жатыр. Мамандар малдан сынама алған. Дегенмен олар нақты неден өлгенін дөп басып айта алмай отыр. Айткүл Бөбеева үшін мал жалғыз табыс көзі. Жеті баланы асырау үшін ол сүт өнімдерін сатады. Бүгінде 6 сиыр бар, ал оның жартысы белгісіз ауруға шалдыққан. Бір сиыр әйтеуір жас болды да оны үйтіп жазып алдық. Мынау екінші сиыр. Бұны да ветврачтар емдеп жатыр. Бірақ емдегенде де білмейді толық, диагнозын білмейді ешқандай. Қазір полияда үшінші сиырым ауырып жатыр дейді, алып кетіңдер деп жатыр. Ауылдағы жағдай көпті алаңдатып отыр. Ауырып жатып қалған мал әр үйде бар. Тұрғындардың айтуынша, қыркүйек айының басынан бері белгісіз кеселден 30-ға тарта сиыр мен 100-ге жуық қой қырылған. Мына жақтың бәрінде жайылым. Сол жайылымның бәріне дезинфекция жасау керек. Дезинфекция жасамаса болмайды. Бұл кене арқылы да келуі мүмкін. Шөп арқылы да келуі мүмкін. Су арқылы да келуі мүмкін. Енді сондықтан енді кішкене алдын алып дабыл қағып мына жоғары жақта отырғандар ешқандай тірлік жасап жатқан жоқ. Мысалға мен өз басымнан үш бас өлді. Белгілері қандай болғанда температурасы көтеріледі. Егер де білмей қалып жаңағы укол салмасаң өліп кетеді болды бір күннен кейін. Мал дәрігерлері белгісіз індет адамға жұқпайды дейді. Дегенмен де ауру малдың сүті мен етін пайдаланбауға кеңес береді. Менің тұжырымымда бұл лептоспироз деді. Лептоспироз деген бұл сарбезгек дейміз, телероз, сары аурудың бір түрі. Бір айдың ішінде бес мал. Менің өзімнің білгенім, көргенім бес мал. Ал енді халықтан сұрасақ 20-30. Ондайды мен көргенім жоқ. Енді меніңше ол жалған ақпарат болды. Қазіргі таңда жауаптылар дәрі егілмеген малдан сынама алып, оны Алматы қаласындағы ветеринария бойынша ұлттық референттік орталыққа жібермек. Қорытындысы екі аптада дайын болады. Егер диагнозы қауіпті деген аурулардың қатарында болса, онда халыққа өлген мал үшін өтемақы төленеді. Жамбыл облысынан Самат Қайырденұлы, Анастасия Сүлейменова, Тимур Сейлихан, Бақытжан Бапаев, хабар. Ақмола облысында 70 мың гектардан астам егіс алқабын киік таптап кеткен. Алты ауданда жағдай күрделі. Егінді көлімен Атбасар аудандарындағы егістікке көп залал келді. Соңғы мәліметке сүйенсек, аймақтағы ақбөген саны 200 мыңнан асып жығылады. Жергілікті шаруаларда жануарлармен күресіп шаршадық деп налиды.
Шыңға батқан дихандар үкіметтен қосымша көмек сұрап отыр. Бидайдың бастары жоқ мінекі. Колос дейміз ғой мінекі, бәрін жеп кеткен. Енді бұл адамдардың еңбегі ғой. Еңбегі ешкеткен шаруаның бірі Атбасарлық Абылай Көмбатыров биыл 5000 гектардан астам дақылдан айырылған. Шығын көлемі шамамен 500 миллион теңге. Көктем шыға Қарағандыдан ауып келген ақбөкен саны жыл санап көбейіп, тапталған егіс алқабы ұлғайып жатқанын айтады. Ақырғы 3 жылды жыл сайын көбейіп отыр. Алдымен 3000 болды, былтыр 3500 гектар спесайттады, биыл мінекі 5400 гектар спесайттап отырмыз. Енді саны көбейіп отыр ғой. Оған қарағанда біз ешқандай көмек жоқ. Мына спесайын жасайды. А затратты бәрін ешкім бізге орнына келтірмей отыр. Ал киікті атпақ түгіл үркітуге де болмайды. Себебі қорықшылар бөкенді қызғыштай қорып, шаруаларға алысқа қуғызбайды. Атбасар ауданындағы дәл осы егіс алқабынан 10 шақырым жерде киіктердің төлдейтін арнайы орны бар. Сондықтан дала жануарлары алдымен осы алқаптарға түседі екен. Айталық, бүгінде киіктер егіс алқаптарының тең жартысын таптап тастаса, кейбір алқаптарда толығымен таптап, егін қайта көктеп өсіп жатыр. Онсыз да құрғақшылықтан көз ашпаған диқандар үшін бұл жығылғанға жұдырық болды. Соңғы айда толассыз жауған жаңбырда егім шығындылығына әсер етті. Қазіргі кезде оларға ату мәселесі бір белгілі санын атып, солай азайту мәселесі қазір алдында тұр. Актларын жасалған, ешқандай пока кім страховать етті, оларда болуға тиіс. Ал етпегендер ондай возмещение пока жоқ, қарастырылмаған. Елігіндегі мыңдаған гектар жерді фермер өзі қорып сақтандыру керек, сонда ғана шығын көлемі төленеді деп сендірді жауаптылар. Ал ала жаздай алты ауданды жайлаған киік күздің соңында ғана бетпақталан беткалады. Оған дейін шаруаларда маза болмаса анық. Абзал Балтабаев, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан хабары. Жетісу облысында заңсыз аңаулаушылар жануарлар дүниесіне 1 миллиард 300 миллион теңге шығын келтірген. Оның 200 миллион теңгесі сот шешімімен өндірілді. Қалған құқық бұзушылықтар бойынша тиісті жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қорықшылар мен инспекторлар жыл басынан бері 800-ден аса рейд ұйымдастырып, 200-ге тарта табиғат қорғау заңнамасының бұзылу дерегін анықтады. 4 жеке тұлғаға қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Жетісу облысында 50 аңшылық шаруашылығы бар. Онда 500-ге жуық жан-жануар мен құс түрі мекен етсе, соның 21 түріне аңшылық жасауға рұқсат етілген. За незаконную охоту предусмотрено как уголовное. Аңшылық шаруашылықтарына бекітілген аумақтарда ғана аң аулауға рұқсат етіледі. Тұяқты жануарларды атуға шыққанда жаныңызда міндетті түрде қорықшы болуы тиіс. Ал заңды бұзғандар қатаң жауапкершілікке тартылады. Әкімшілік хаттама бойынша 1000 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынса, қылмыстық істер бойынша 10 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Оған қоса дүние мүлкі тәркіленетінін де ескерте кетейін. Шымкенттегі 97 балабақша мен 63 мектепте қызылша ауруы тіркелді. Оқу жылы басталу салысымен ауру жұқтырғандар саны артып барады. Дегенмен санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаменті жағдайдың бақылауда екенін айтып отыр. Әзірге мектептер мен балабақшаларда карантин режимін енгізуге негіз жоқ. Ауру жұқтырғандар мен байланыста болғандар 21 күн медициналық бақылауға алынды. Ауырғандардың 88% екпе алмаған. Мегаполисте соңғы 2 жылда бірде-бір қызылша ауруы тіркелмеген, бірақ биыл 1655 жағдай расталып отыр. Егілмей қалған осы науқастар бүгінгі күнде емден алып жазылды. Қызылшаға қарсы егуді мына жоспарлы түрде мемлекеттің тарапынан тегін ден сау болып отқан балаға 1 жас 3 ай аралығында 12-15 айлық деп айтылады және 6 жасында тағы да қайталанып егілу керек. Жаңа жоғарыда айтып өткен ауырған балалар осы егулерді не алмаған, не толық алмаған, немесе түрлі көрсетілімдермен алмай қалған себептер болып отыр. Ауылдағы пошташылардың айлығы шайлығына да жетпейді. Алатыны 30 мың теңге. Ал жалақыны көтеруге қаржы қарастырылмаған. Мәжіліс депутаты Мақсат Толықбай осындай мәселе көтерді. Айтуынша, Қазпоштаның 8 айдағы табысы 58 миллиард теңгеге жеткенімен, пошташылардың жалақысы сол күйі көтерілмеген. Әрі өңірлердегі пошталардың жағдайы да көңіл көншітпейді. Алғырадан жаман, бүгін үйіндінің астында қалуы мүмкін. Қазір поштада жұмыс істейтін маман табудың өзі қиын. Жаңа айтып жатыр, есебімде орташа жалақы 140 мың дейді. Мен қайдан ойлап тапқанын білмеймін. Енді ана кешке дейін отыратындар аудан орталығындағы қызметкерлерді айтып отырған шығар.
Gazete endi ol aul aymak koy okuyduğun, bırak auldağılardın jalaqısı 30 000 aynalasında. Ol ana pasılkasın joldaydı, zeydetakı taratadı, jalaqı taratadı, gazet taratadı. Sonuçtan 30 000 bul iştenge jetpeydi hazır zamanda, şaylığına jetpeydi. Жыл соңына дейін Кегок компаниясының таза табысы 31,5 миллиард теңгеге жетуі мүмкін. Бірақ қаражат компания балансындағы ескірген электрожелілерді жөндеуге жұмсалмайды. Бұл жөнінде акционерлік қоғамның басқарма төрағасы Нәби Айтжанов айтты. Оның сөзінше табыс толығымен дивидендтерге төленеді. Ал қосымша акциялар SPO-ға шығарылады. Компания инвесторларға құнды қағаздардың 5% үлесін ұсынбақшы екен. SPO'a kampanyamız 15,3 milyon akciyasını çıkardı. Ol kase AX Hor birjalarında saudağa salınıp, bir akciyanın kını 1482 denge. Şınayı және ресми ақпарат алу үшін хабар жаңалықтарын әлеуметтік желілерден де қарап жазылып, пікір қалдыра жүріңіздер. Телеграм арнамызға сілтеме экранда көрсетіліп тұр. Иракта үйлену тойында болған өрттен 100-ден аса адам опат болды. Осы және өзге де жаһан жаңалықтарын қысқа қайырсақ. Иракта үйлену тойы өтіп жатқан мейрамхана өртеніп 100-ден аса адам опат болды. Тағы 150-ден астамы жарақат алған. 113 адам қаза тапқан. Бұл сан әлі де өсуі мүмкін, өйткені ауруханада жатқан біраз адамның халі ауыр. Куәгерлердің айтуынша той өтіп жатқан үлкен залда отшашу атқаннан кейін өрт шыққан. Тез жанатын құрылыс материалдарынан салынған мейрамхана лезде отқа оранды. Вьетнамда Mpox ауруының адамнан адамға жұғуының тұңғыш дерегі тіркелді. Бұл дертті көбіне маймыл шешегі деп атайды. Алдымен 25 жастағы ер адам ауырып, кейін 22 жастағы әйелге жұққан. Олар карантинге орналастырылып, үйлері мен айналасы зарарсыздандырылды. Науқастармен қатынасқан адамдар тексеріліп жатыр. Еске сала кетсек, 2022 жылы маймыл шешегі 110 елге тарап, 90 мыңдай адамға жұққан. Бұл аурудан 140 кісі көз жұмды. Швецияда көп қабатты екі тұрғын үйде күшті жарылыс болып, 3 адам жараланды. Алдымен ел астанасы Стокгольмның шеткі ауданында үй жарылды. Екіншісі Линчопинг қаласында болған. Оқиғаларды тергеген полиция бұл екі қылмыстық топ арасындағы жанжал деген жорамал айтады. Соңғы бірнеше жылда есірткі сатушылар арасындағы қақтығыс жиілеген. Жыл басынан 120 жарылыс болған. Осыған байланысты Швеция үкіметі осыған қарсы ұзақ мерзімді шаралар қабылдамақ. Нью-Йорк соты ақштың бұрынғы президенті Дональд Трампты алаяқтық ісі бойынша айыпты деп таныды. Ол 2011-2021 жылдар аралығында банктер мен сақтандыру компанияларына тапсырған қаржылық есептерінде өз дәулетін миллиардтаған долларға асырып жалған мәлімет берген. Осылайша несиелер мен сақтандыру қызметтерінен жеңілдік алатын. Сот үкімі бойынша Трамп Нью-Йорк штатына 250 миллион доллар шығынын қайтару тиіс. Сондай-ақ штат аумағында кәсіппен айналысуға рұқсат ететін құжаттардың күші жойылып, кәсіпорындары жабылады. Дональд Трамп соттың бұл шешіміне шағымданбақ. Алматы қаласының инновациялық жобасы Оңтүстік Кореяда өткен халықаралық байқауда үздік үштікке енді. Марапаттау рәсімі Сеулде дүниежүзілік ақылды тұрақты қалалар ұйымының ассамблеясы аясында өтті. Толығырақ Владислав Цойдың бейне материалында. Ақылды жобалардың халықаралық байқауына әлемнің түкпір-түкпірінен 240 өтінім келіп түсті. Тек инновасити номинациясында Алматы, Жаңа Зеландияның Веллингтон, Мадрид және Лос-Анджелес қалаларымен бірге үздік үштікке енді. Geoanalytics KZ платформасы Алматыда 2020 жылы пандемия кезінде құрылған. Бұл шешім вирус таралуын бақылауға көмектесті. Осы жоба арқылы біз халықтың қозғалысын, көші-қон процестерін көреміз. Осының негізінде біз шешім қабылдай аламыз. Қазақстан делегациясы дүниежүзілік ақылды тұрақты қалалар ұйымының бас ассамблеясына қатысты. Алматы 160 қаланы қамтитын Бигоуға 2020 жылы қосылды. Биылдың өзінде Қазақстанның ең ірі қаласында аталмыш бірлестіктің аймақтық кеңсесі ашылады. Кореядан, Америкадан жақсы компетенция, қадырлық компетенциялар келеді. Одан басқа біз ақылды қала лаборатория ашайын деп жатырмыз. Үшісі өте жақсы пилоттар, жақсы жобалар ақылды қала бойынша.
біздің қалаға келеді. Сеулдегі конференцияда 2026 жылы Алматыда дүниежүзілік ақылды тұрақты қалалар ұйымының бас ассамблеясы өтетіні белгілі болды. Бұл қаланың әлемге танылуын арттырады және ақылды технологияларды енгізу үшін жаңа мүмкіндіктер ашады. Владислав Цой, Ольга Лян, хабар, оңтүстік Корея. Азық-түлік келісім шарт корпорациясы алдағы бір апта мерзімінде биылғы бидайды қаншадан сатып алатындығы туралы мәлімдейді. Бұл туралы Астанада өткен Евразиан Агриком халықаралық конференциясында айтылды. Жиында астықтың сатылымына қатысты былтырғы қорытынды шығарылып, биылғы жоспар талқыланды. Бүгінгі дейін диқандарымыз астық алқабының 60%-ін орып, 6,9 миллион тонна бидай жинапты. Болжам бойынша 10-12 миллион тонна аламыз деген жоспар бар. Биылғы көрсеткіш анағұрлым жоғары болды. Қамбаға былтырғы көрсеткіш қамбаға 22,8 миллион тонна астық құйылған. Қазақстан халқы жылына 5-6 миллион тонна бидай тұтынады. Мұның ішіне мал азығы мен тұқым да кіреді. Демек, биыл өзімізде ешқандай тапшылық болмайды. Қазіргі басты сұрақ шығынға ұшыраған шаруалардың жағдайын оңалту. Биыл астық бағасы тым болмағанда былтырғы деңгейде сақталса екен, тоннасына 120-125 мың теңге шамасында. Сосын екінші өтініш диқандардың қарызын өтеуді олардың жағдайына қарай жарты жылдан 3 жылға дейін кейінге қалдырса. Мұндай жеңілдік аяққа тұрып шаруасын қайта жалғастыру үшін өте қажет. Сосын экспортқа шығуда да түйткілдер бар. Ресейде бидайдың өнімділігі жақсы, әрі сапалы. Сыртқы нарықта бәсекелестік жоғары болатын сияқты. Жетісу облысының Көксу ауданында адал еңбекті, ұлттық өнерді насихаттап жүрген отбасы тұрады. 60-ты алқымдап, 70-ті еңсерсе де Дүйсенбай Әзімбайұлы мен Мәриямгүл Оспанқызы салт-дәстүрді дәріптеуден еш шаршаған емес. Биылдың өзінде олар Мұсабек ауылының атынан үш байқауға қатысып, үздіктер қатарынан көрініпті. Дүйсенбай Әзімбайұлы 1972 жылдан бастап ұзақ жылдар бойы ағаш шебері және құрылысшы болып еңбек етті. Ол ауылдағы әрбір үйдің салынуына, әлеуметтік нысандардың бой көтеруіне үлес қосты. Ақсақал сол мекемелердің өлшемдеріне дейін біледі. Монша салынды, үлкен 20-да 40. Одан кейін гараждың құрылысы, магазиннің жаңағыдай бізге сыртқы корпусын салып берді. Ішін жаңағыда полкілері бар, несі бар, бәрі біздің қолдан түсіргіліп, тақтай жаңағы халыққа қызмет жасадық. Мектепті жаңағыдай студенттердің бәріне мен қолтаңбамды нетіп бірге мұғалімдермен бірге жасадық. Клуб салынды. Дүйсенбай ата үш ұлын еңбекке баулып өсірді. Оларда құрылыс саласының білікті маманы. Ағайындылар әке ұсынысымен мешіт құрылысын қолға алып, игілікті істің бастамашысы болды. 90 жылдары нарық заманына алғашқылардың бірі болып бейімделгенде осы отбасы. Тоқырау заманында бәрін елдер бөліп-бөліп, жан жаққа бұзылып кеткен кезде бұл кісілер ең алғашқы дүкен салып, тұтынушылардың қалауынан шығып тұрды. Отағасы ағаш шебері болса, әулеттің ұйтқысына айналған Мәриямгүл әжей он саусағынан өнер тамған ісмер. Төргөрпетті тігіп, құрақ-құрап, тойбастарға арналған киіз үй сынды бұйымдарды өзі жасайды. Мына ой өрнектің бәрі менің анамнан тараған. Мына тұрған көрпешелердің бәрін оюларды түнде өзім ойлап табамын да жасай беремін. Киімдерді, әр ұлттың киімін тігіп, мына отағасы екеуміз би билейміз. Мына тұрған заттар бұл қазақтың салт санасын, дәстүрін дәріптеу. Дүйсенбай ата мен Мәриямгүл әжей төрт баладан онан аса немере сүйіп отыр. Әр демалыс пен мерекеде қара шаңырақта бас қосу отбасының бұлжымас қағидасы. Өзенбаев әулеті биыл ерен еңбек, еңбегім өрісім, ауылым алтын бесігім атты үш бірдей байқауға қатысты. Соның екеуінде бірінші орын және біреуінде жүлдегер атанды. Өнерлі іскер отбасы осылайша ұлттық өнерді ұлықтап, адал еңбекті насихаттап жүр. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, Жетісу облысынан хабар. Азияда да Қазақстан спортшылары алғашқы алтын медальді жеңіп алды. Стенд атудан әйелдер құрамасы 350 ұпаймен қарсыластары Қытай, Тайланд спортшыларынан озып кетті. Еліміздің атынан бұл жарысқа Зоя Кравченко, Әсем Орынбай және Ольга Панарина қатысты. Осылайша Ханчжоу қаласында өтіп жатқан Азия ойындарының рекордын жаңартты. Ал Әсем де бүгін жекелі есепте біздің командаға қола медаль әкелсе, Әділбек Мусин суда жүзуден иеленді. Тағы бір қола жүлдені Аян Тұрсын ұшудан жеңіп алды. Қазіргі таңда Қазақстан құрамасы қоржында бір алтын, екі күміс, 10 қола медаль бар.
Жалпы командалық есепте 12-ші орындамыз. Топ басында алаң иелері Қытай спортшылары, 2-ші орында Оңтүстік Корея келеді. Біздің қыздар скит жаттығуында Қытай құрамасымен тартысты жарыста жеңіске жетіп, командалық есепте алтын алды. Соңғы серияден олар екі нысана бойынша басым түсті. Нәтиже соң болып қыздарымыз жеңді. Осылайша Азия ойындарының алғашқы алтынын жеңіп алды. Сол үшін барлығын құттықтаймын. Алға Қазақстан! Бүгінгі жаңалықтар осымен тәмәм. Ақпаратты арнамыздың әлеуметтік желілерінен де көре аласыздар. Тәулік тынысынан хабардар болыңыздар.